Сәлеметсізбе, құрметті достар, құрметті отандастар. Мен бүгін тікелей эфирге шығып, сіздермен сөйлескім келгенім. Бүгінгі эфирге шығып атқан себебім, мен Еркін Қазақ қозғалысының атынан бағдарлама жазғам жақында. Соны елге ұсынғанмын. Фейсбукта, Ютубта шығардым. Сол бойынша сіздермен халықпен ақылдасып, талқылауға шақырғым келеді. Мынау бағдарламаның нелерін, пункттерін танысып, сол сөйлесіп көрейік, әңгімеге салып, өз ойларын, пікірлерін маған да қызық болар еді соны. Білгім келген соны. Қазір сол сіздерге жариялап, сосын бүгіннен бастап осылай тікелей эфирлерге шыға беремін де, сұрақтарыңыз болса, Facebook арқылы мен парақшама жібере аласыздар. Сосын жаңағы YouTube-та бар соған. Бәрімізді түсініп отырмыз қазір, мына елде өзгеріс керек екен, өзгеріс жасайтын уақыт келді. Мына елді басқарып атқан 29 жыл бойы Назарбаевтың істеріне халық қанағаттанбайды. Оның саясаты ешкімге жақпайды, оны өзіміз көзіміз жетті барлықтың. Жақында ғана бір жылғына бұрын мүмкін кейбіреулері күмәнданған шығар, шынымен Назарбаев қателесіп жатыр ма, бір нәрсені түсінбей жатыр ма, әлде оның қасындағы министрлер түсінбей жатыр ма деп. Қазір менің ойым бәрінің көзін жетті. Бұл кісіден ешқандай үміт күтетін жоқ. Ешқандай жақсылық, ешқандай өзгеріс, халық жақсартатын күтпек түгілі ол кісінің ойында да жоқ ондай. Жұмыс жасаймын деген. Жақында 5-ші қазанда ол кісі өзінің жолдауын жіберді. Танысқан болатын шығарсыздарға. Мен де оқыдым. Оның несінде жолдауында оқығанда ешқандай бір өзгеріс жөнінде әңгіме жоқ. Баяғы өзінің әңгімесі, қазір ана жаққа берем 100 миллиард, мына жаққа 400 миллиард, басқа да абылай елдегі нақты экономиканың несінің төңірегінде ешқандай істеріне жоқ, көтерілген жоқ сұрақ. Осындай біз қателік көштерден болды, біз қателік түзеу үшін осылай істеуіміз керек деген, қоғам несін болсын, қоғамда жақсылық болмақ түгілі бақылабасыздар қазір арамыздағы азаматтар былай сөйлеп өздерін білдіріп жатқан, мынау келіспейтін Назарбаевтың несін саясатымен, оны тыңдаудың орнында бұл кісі қудалап жатыр. Қудалағанда жай саясаткерлерді емес, қарапайым азаматтарды. Мысалы келтірейін, жақында ғана Аблабас Жұмаев деген жігітті, жай қарапайым жұмыскер, 4 баласы бар, соны көзін бақырайтып қойып абақтыға тығып жіберді 3,5 жылға. Аблабасын қойып атқан сұрағы, мынау халықтың қойып атқан сұрағы мен сол бірдей. Мынау елде қашан өзгеріс болады, біз шаршадық деген сөз. Оны аз көретіндей Аблабасын жолдасын Айгүл Ақбердіні қазір соттап жатыр. Бұл қайуан не істеп жатыр? Жаңағы әйелін іс қозғаған қазір 8 жылдан басталады дейді срогы. Бұл ешқандай неге сыймайды. Заңдыққа да, адамгершілікке де бұл деген дұрыс емес. Сондықтан біз деген халық өзіміздің дауысымыз шығаруымыз керек, үнімізді шығаруымыз керек. Үндемей отыруға болмайды. Олай болатын болса, мына шетімізден жаңағы Аблабас сияқты, Әбіш жаңағы кім Әсет Әбішев сияқты, мінекей Алмат Жұмағұлов бар, Кенжебек деген бар біздің ақынымыз, шетінен алып абақтыға тығып жатыр. Сол үшін біз деген өзіміз бәріміз көтеріліп жүрген халық, олай болмас үшін. Біз өзіміз көтеріліп, өзіміз жағдайымызды осылай
күреспесек өзіміздің жағдағы өзіміздің интерестер бойынша, иә, бізге ешкім шешіп бермейді, сырттан ешкімге келмейді. Бұл зат, мысалы, биліктің жағдағы мәселесін шешетін біз қазақтар ғана шешеміз. Мынау отандастар, орыстарымыз да бар, иә, бұлардың араларында біздің патриоттарымыз да бар. Кешегі Жаңаөзенде бір жігіт мысалы қарсы шығып, системаға қарсы шығып, иә, өзінің өмірін қиды. Орыстардың арасында да біздің патриоттарымыз бар, мына Қазақстанның, иә. Бірақ орыстар бата қоймайды. Біз қазақ өзіміздің шаруамызды шешуіміз керек. Қазір уақыт келді, иә, бұдан күтетін, үміттенетін ештеңе жоқ. Болды, шегі келді. Енді біз өзімізге сұрақ қоюымыз керек, біз кімбіз? Біз азаматпыз ба? Біз елміз ба? Біз қазақпыз ба? Әлде біз құл болдық ба? Ол бірінші сол өзімізге сұрақты қойып, жауап беріп, егер біз қазақпыз деп намысымыз болса, иә, онда біз шығуымыз керек, өзіміздің дауысымызды шығаруымыз керек, өзіміздің үнімізді шығаруымыз керек. Бұл бағдарламаны жазғанда 20 пунктын шықты, иә, мен жазғаным. Бұл бағдарламаны мен деген қағы сұнып атқан жоқпын өзім. Президентке ма, басқаға ма? Менде президенттікке амбиция ешқандай жоқ. Мен басын айтып қояйын, иә, кейбіреулер ойбай, мынау хайп ұстағысы келіп тұр, қазір президент болғысы келеді деген, иә, ондай әңгіме мүлде жоқ. Оның сыртында мына бағдарламада бір жазылған нешінші пунктта, екінші пунктта президент қызметін ауыстыруымыз керек. Бізге керек жоқ президент, президенттің қызметі. Біз Жапонда сияқты жасаймыз, кабинет министрі. Кабинет министрі болу керек билікте, кабинет министрі жаңағы биліктің басты несі, басты биліктің несі парламент, мәжіліс. Мәжіліс тағайындайды кабинет министрі. Тағайындайды кабинет министрі, премьер-министрді қояды, я жұмыс береміз. Бағдарлама жазып, осылай талқылауға салып, халықтың алдында нелерінде сосын ғана іске асырту керек. Қолынан келмей жатса, бір жылдың ішінде, жарты жылдың ішінде көрінеді. Жіберу керек жаңағы кабинетін түгел. Әлде кейбіреулерін жіберу керек па? Бірақ мұндай керек жоқ та, Назарбаев сияқты бірде қойып билікке сосын отырып сарғайып мынау 29 жыл. Бұл ешқандай неге жатпайды. Ақылдыққа жатпайды бұл. Қалай іс болса да әрине бірінші жоспар болу керек. Мынау бағдарламаны, иә, мен өзім ойымша ең маңызды экономика ішіндегі, қоғам ішіндегі сұрақтарды жаздым. Бұл толық емес. Тағы да жазамын. Иә. Мынау қорғау жағынан бар министерство бар, оны, иә, жұмыстар біраз көтеретін, талқылайтын, иә, мынау жалғыз басты аналардың, иә, мәселесін бөлек шығарып бағдарлама жазамын, бір пункт жазамын, иә. Оның сыртында тағы да мынау мүгедектер бар, иә, мүгедектер бізде елестей ма қазақша, призрактар сияқты, жоқ сияқты. Бұлай 600 мыңға дейін бар дейді халық, ол біздің азаматтар ғой. Олар бойынша да бөлек бірнеше жазамын мен пункт бағдарламаны. Менің өтінішім мынау бар 20 пунктті оқыңдар, танысыңдар, иә, талқылайық. Бұл менің көзқарасым, иә, мен жаңағы қозғалыс кезінде аштым, шықтым, иә, мен шыққанын бәріңізді есінде шығар, иә, неде 16 майда шықтым, иә, жаңағы сынға салдым президентті қатты, иә. 26 майда шықтым, иә, халық қарадым, жаңағы мен былай видео жолдаулардың саны 22 сәне болған видео жолдау, соны 4 миллион 700 мың халық қарапты менің YouTube каналымнан, иә, қолдау бар көбісінде, иә. Енді арасында сын да бар, иә, сынсыз болмайды әрине, он сын болатын жерде талқылауға салу керек. Ал көбісі қолдап жатыр, иә, жаңағы елімізде болып жатқан саясаты, жаңағы Назарбаевтың жүргізіп жатқан, Назарбаев қана емес, билігі. Мен билікке қарсылығым жоқ, мен жау деп санайтын бір адам Назарбаев. Мына Назарбаевты, мына бағдарлама бірінші пунктін жазылған менің, иә, әке, бірінші бағдарламаның бірінші несі, ең басты мақсаты Назарбаевты биліктен алу, отставкаға жіберу. Өкісін мен жаңағы басын қақтайын деп шақырып жатқан жоқпын ешкімді, иә, мында жазылған. Қалай біз онда жете аламыз? Бірінші бағдарламаның пункті. Митингке шығамыз президенттің сарайының алдына, халық айтамыз, әңгімеге шақырамыз. Ол кісі бізді естіп жатқан жоқ, ол кісі бізді қыстырып жатқан жоқ, біз жоқ сияқтымыз. Олай болмайды. Егер ол естімей жатса, ол мен ешкім ойлап тауып жатқан жоқ, бүкіл жерде, бүкіл дүние 200 мемлекет бар ма, бәрінде сондай не бар, шешім.
Барат алаңға митинг дейді, я шығат ал алдында белсендердің арасында таңдайды да кіріп айтады, мінекей біз жиналдық халық. Бізде осындай сұрақтар бар, соған жауап бер деп. Ол кісі не істеп жатыр жаңағы? Қойды жаңағы полицияны, КНБ-ні бәрін қойып, қоршап алып жаңағы министрлердің жаңағы қаражат бөліп, министрлік информация деп бүкіл теледидар газетке жазып отыр жаңағы адамдар зомбировать етіп. Кіргізбейді. Бізді естімейді, естігісі келмейді. Біз осылай естіртеміз. Жаңа бағдарламаның жаңағы Еркін Қазақ қозғалысының бағдарламасында бірінші пункт жазылған. Біз президенттің сарайын алдына келіп митинг жасауымыз керек. Сол кісіні шақыруымыз керек. Болды ғой кезінде 93 жылы митинг Қарағандыда. Қарағандының азаматтары, шахтерлер, үймішу азаматтар, я, ол қалай болса да бүкіл жерде солай болады, жаңағы өндірісте істеген адамдар үймішіл болады. 93 жылы мен ұмытпасам. Жасады митинг, Назарбаев ұшып келді. Сөйледі. Айтты енді онда еліміз жаңа ғана ашылып жатыр, егемен жаңа алып жатқанбыз, онда халық деген енді аш болса да ол алданған жоқ ондай. Тыңдадық Назарбаевты. Ол айтты, осылай жасайым, осылай жасайым, қателік осындай. Сенім білдірді халық. Мақұл, Нұрсұлтан, жасап көр. Ол жексұрын не істеді? Ол содан кейін бәрін жұмыс жасады, қандай конституцияны өзгерді, заңдарды өзгерді. Бір ақ себеппен өзінің биліктен айырмау үшін. Өзінің биліктен айырмау үшін бүкіл жұмысын жасады. Біз алданып қалдық. Енді өмір бойы алдана беруге болмайды ғой. Ол деген бізге жараспайды. Иә, біз деген мақұлық емеспіз ғой. Біз азаматпыз. Сол қазір уақыт келіп тұр. Уақыт келді сұрақ қоятын Назарбаевқа. Мына бағдарламада мен жазған себебі не? Мен тағы да қайталап айтайын. Мен деген өзімді президент қойып ұсынайын деп отқан жоқпын. Бұл бағдарламаны мен көрсеткім келіп тұрған. Біз халықтың ішінен азаматтар бар. Мынау экономика жағынан, ана саясат жағынан, сыртқы саясат жағынан болсын, ішкі саясат жағынан болсын, қорғаныс мәселелері болсын, иә, қай саясаттан болсын, иә, біз түсінеміз жағдайды. Біз бәрін көріп тұрмыз, біз білеміз. Ол білу ғана емес. Мына бағдарламаны мен көрсеткім келеді. Біз шығара аламыз мына өзіміздің елімізді дамытуға жібере аламыз. Мына мен өзім қолымнан келгенше бағдарламада соны көрсетіп отырмын. Соны танысыңдар. Кейбіреулер кекетіп жазады, бүйтіп жазады. Мен түсінемін, араларында кейінбішніктер бар, басқалар бар, іріп салатындар. Сіздерге керек, маған ғана емес. Әр қазаққа, әр Қазақстан азаматына керек болса. Біз шешім шығаруымыз керек, табуымыз керек, шешім. Шешім табуымыз керек, мына қиын жағдайдан қалай шығатын. Сол әңгімені бастайық. Мен қазір енді шыға беремін, неге? Эфирлерге. Сөйлесейік, пікір алысайық, бір талқылайық, иә. Түбі біз халық бір шешімге келіп бірігуіміз керек. Бірігіп өзіміздің жаңағы талаптарымызды қоюымыз керек. Талап қана емес, талап менің ойымша бір, мынау Назарбаевпен ешқандай анау террористермен әңгіме жүргізуге болмайды деді ғой. Менің де ойым сол. Назарбаевпен ешқандай переговор жоқ. Кетсін. Болды. Мен оны жаңағы сотта бейт сүйтке бойын аудан аулақпын, иә. Митинг жасайық та айтайық, иә. Жарайды, сені қазір бос жіберейік, сен тыныштал. Тыныш бер, ана Арменияда болды ғой. Арменияда болған өзіміз жақында ғана болды ғой, иә. Өздеріңіз бәріңізді куәсіздер. Халық шықты. Кішкентай халық армяндар. Иә, мен былай сөзді былай кішкене не түсірейін, иә, мен әскерде болған, мен былай кішкене бұзықтау мінезбен болған кезімде, иә, мен хулиган емеспін, иә. Әскерде болғанда біз деген төбелесеміз андай. Енді білмеймін, қазақтан төбелескіш халық болған жоқ онда, ана шешендер болатын шығар, иә, былай төбелесетіндей. Намысшыл. Ал басқалардан ешқашан да бізге не білмеген ондай мысал берген жоқ. Ал қазір бізге қырғыз бауырларыңыз беріп жатыр мысал. Иә, грузин бауырларыңыз беріп жатыр мысал, украиндар, армяндар мінекей.
Kazaklar mı ne? Oselay nege istemeysindir dep. Sender men ne bolup qaldı? Neğip sender sorlap qaldındar degen sıyaqtı. Mine özimizdin közimizdin aldımızda qoy. Şıqtı janağı Paşinyan. Paşinyan munda talıq tağı da mine ki kişkene bölüp jürin sözimdi, ya. Ve bizde Kazaktan nege Saakashvili şıqpaydı? Nege Paşinyan şıqpaydı? Bağırlarım. Paşinyan şıqu üçin xalq pısu kerek. Xalq pısıp özinin janağı nesin şıqarat. Грузияда солай халык пысып, сон араларынан бир Саакашвили чыгат. Бизде жок эмес кой, болду кой. Жа сөзүн жалгастырайын жана Армения барды алаңга. Не истеди жана Серж Саркисян? Аскерди койду, аскерлерин чакырды. Ол өксү жай адам эмес, өксү согушту өткөн адам. Саркисян Нагорный Карабахта чыккан, Нагорный Карабахтан бүкүл аскер не жана генералдар бүкүл соғысты көрген, қанды көрген адамдар қасына тұрды. Соның өзінде, ол іштене шеше алған жоқ. Ол кетті. Себебі халық айтты, кет деді. Біз тойдық деді. Саакашвили мен Назарбаевты салыстыруға болмайды. Мен талай шайқаста болғам кезінде, жас кезінде. Мен хулиган емеспін, но... Olay ömürüm solay bol, huligandar men, jamanandar men ömür alıp keltti men töbülese berdim, ya. Közümdü korgap, namısımdı korgap, solay. Asker jürgende Kazakstan namısını korgap, Kazaktardın atını bir jaman aytsa, men şıkıp töbülesetim. Birew şıgama töbülesem, 10 şıgama töbülesem, 20 şıgama töbülesem. Adamdı tanıyım, men neşin aytıp atım, maqtanıp şunu aytıp atkan joqmun. Adamdı tanıyım, töbülesetin aldında adamın közüne qaraysın. Өздеріңіз бәрін бақылаған шығасыз, я мынау кім Головкин болсын, басқасы болсын, төбелесердің алдында келеді, тұрады бір-біріне, қарама-қарсы қарап. Көзіне қарайды. Көзін бір жалт етсе бітті. Сен қорқтың деген сөз. Мынау Назарбаевтың алдына қарап енді біз кім барламаймыз ғой, телевизордан көріп тұрмыз ғой, я. Жалтақ көз бұл, қорқақ көз. Бұл кісі қорқақ. Бұның бүкіл істеп жатқан несі істері кезінде Жан Азенде болсын, жана мын жакта не берген команда берген атсын деп, я қорққаннан, тек қорқақ адам ондай неге барады? Қатты неге барады ана шешімдерді қабылдауға? Қорқақ адам жанағы Айгүл Ақбердіні 4 баланың анасын соттамақшы. Қорқақ адам қарапайым адамды жанағы Аблабас Жұмаевты соттап жатыр. Енді өзіңіз көріп тұрсыз ғой, я Аблабас анау бай Қазаққа айтпақшы, қазақтың сөзімен айтқанда, қойдың аузынан шөбін жұлатын адам біз. Ол төңкеріс шақырады деп нететін оны. Шақырған жоқ ешқандай. Енді мынау әңгіме шығып отыр жаңаға неден? Саакашвилиміз қайда деген? Саакашвили қайда, қазақтың Пашиняны қайда деп? Болды ғой бізде Саакашвили. Болды ғой бізде Пашинян. Біз өзіміз қолдаған жоқпыз. Біз отырдық, бауырсақ шайнап қарап, не болады бұлар, қалай болады деген сияқты. Болды Алтынбек бауырымыз. Шықты халықтың алдына, шақырды. Не істеді? Өлтірді оны. Кім оны өлтірді? Бәріміз білеміз кім өлтіргенін. Назарбаев өлтірді. Шықты Заманбек. Заманбек айтуды үлгірген жоқ. Заманбек жай жүріп халықпен былай сөйлесіп, пікір ауысып дегендей. А мынау қорқып содан, мынау қазір Заманбек не етеді ғой деп, халық көтереді, қорқып бұны да өлтірді. Бұл тек екеуін ғана өлтірген жоқ қой. Асхат Шарипжанов деген журналист бар. Жаңа кімнен сұхбат алған Заманбектен. Өлтірді. Нұримов тақ деген бар журналист. Мен өзім танитын ол кісімен. Я араласқанмын Нұримов тақпен. Журналист болып кезінде, жұмыс істеп жүрген кезінде. Оны да өлтірді. Біраз адамдар бар. Енді қазір басқаларының мен былай дәлелімне жобасын біле қоймаймын. Я біраз адамда бір қаны бар жаңағы Назарбаевтың. Мынау жаңа өзеннің жаңа азаматтарын айтсақ, я қаны анық. Мен бірақ білмеймін қанша адам екен. Я оны зерттейміз ертең қанша адам болғанын. Болды азаматтар, я, шықты. Болат Абилов шықты. Кезінде шақырды бізді. Халық тұрындар, бұл болмайды, бізге жараспайды қазақтар деп.
Tohtar oba kirip şıktı ağamız. Baltaş Tursunbayev. Tülen Tohtasınıp. Şıktı koy şakırdı. Mine Muhtar Ablyazov şakırı batır. Başka da azamattar kadır. Halk köterip jatır. Biz koldoğumuz gerek. Biz birimiz-birimizin közün şıkmay, anau mınday, anau sonday, kim şıksa bastayım sängmeni. Kerek emes sängme ol. Halkın jawabı biri kadır. Nazarbayev. Onu bilikten alıp körek. Mına kalamın alıstau körek. Bol, bul bir gün iştene jazbau körek. Bir ukaz, bir ne, kay, bir jazdı. Ol bizge şığın, bizge ubытки, bizge problema. Mına kalamdı kolunu alıstau körek, jazbau körek onu. Астаққыға жіберу керек. Өзіміздің жағдайымыз, өзіміз жететін мүмкіншілігіміз бар. Ақылымыз да жетеді. Халық та бар, я, специалистер бар, министр болсын, қайсы бол, қай салада болса да, я, бізде азаматтар бар. Қолдарынан келеді бәрі. Ең басты бізге керегі билік. Біз парламентке кіруіміз керек. Мынау мақсаты еркін қазақ несін қозғалсын мақсаты парламентке кіру. Билік үшін емес. Халыққа еңбек ету үшін керек. Көріп жатырмыз ғой, қайда баратқанымыз, мына қандай неге, мынау. Саясатты оны әңгіме қылып атқан жоқпыз. Саясат ол бычыт болды, я, саясат деп ғой, экономика. Экономикадан қазір бычыт болып тұр бәрі де. Ол аздай бұл деген қазір Қытайды кіргізіп жатыр. Мен шыңғырып бірнеше рет жаңа бейне жолдау жаздым, я, жаздығын жаздадым, жолдадым, я. Оян қазақ, тұрындар деп, я. Бұған не беру керек, көңіл аудару керек, отандастар, бауырлар, көңіл аудару керек, ертең кеш болады. Қытай жай халық емес, ел емес, Қытай 1 миллиард 300 миллион ба, я, бізді былай сыпырып алып кетеді, біз бақылаймай қаламыз, қазір кіріп жатыр, көрдіңіз ғой, қазір мұнайдың төңірегіндегі 70% Қытайлардың қолында. Ол не деген сөз? Біздің бүкіл байлығымыз мұнайда. Мұнай. Ол мұнайдың байлығы қолына түсті деген, бүкіл байлық солардың қолында деген. Кеше жаңағы мен ғана емес, мына белсенділер шығарып жатыр нелерді. Фейсбукқа көрдіңіз фотография. Қазмұнайгаздың жаңағы директорларының көбісі қытайлар болып отыр. Көбісі. Заводтар салып жатыр. Мынау Назарбаев күн сайын Қытайды оқындыр, Қытайды оқындыр. Бұл деген, бұл мен түсінбеймін ки, бұл кісі есі дені сау ма, есі былай ауысқан жоқ па? Былай естіп жатыр ғой, біз деген жақтырып жатқан жоқ соны, я, халықтар, я. Оның естімегендей, анау орысша айтпақшы, как на БК красную тряпку машет дейді, я, қызыл жалаумен өгіздің алдында мінекей, я, бүйте береді. Қытай тілін оқындыр деп. Өзі, қызы дені сау адам болып есептейді ма? Оның себебі бар. Себебі мен жазғанмын жаңағы нелерімде өзім жолдауымда. Я, бұл сатылды. Бұл түгел сатылды Қытайға. Саясат мұнда қазір бір, биліктен айырмау. Ол мақсатпен, я, ол қазір халықтың арасына ірікті салып жатыр. Бұл қазір ұлтшылдарды басын көтергізіп жатыр. Бұның мақсаты қазір халықты бір-бірімен қырғыстырып, ұлтшылдар, анау ватник деп қазір соның әңгімен көтеріп, мен кейбіреулер жастар ғой енді, бұл деген қалай болса, бұл деген үкіметтің тарапынан жүргеннен кейін саясат ол деген өткізеді олар өздерінікін, иә. Сондықтан мен жастарды шақырғым келеді. Бақыландыр, өздерің былай ойландыр, иә. Қатты берілмеңдер бұлардың несіне, қатты түгіл вообще берілмеңдер бұлардың провокацияларына. Дәл қазір бізде бір орыс жоқ. Мынау біздің ішінде, еліміздің ішінде бізге қарсы бір не жасап жатқан жұмысқа қазақтарға. Жоқ. Бұл әдей. Мынау қай болса да бұл деген қалыптасқанбыз, бұл деген анау развивающийся деген болады мемлекеттер, иә. Қиналып жатқанда басшылары сөйтеді. Анау национальный вопрос деп көтереді де, сосын халықты басқа темаға ауыстырады. Қайдағы жоқ қазір 28 Панфиловцев паркын бүйтеміз деп соны тема қалдырады да, сосын халықты бір-біріне қырылыстырады. Ал маңызды неден тайып кету керек?
Сол себептен біз маңызды темадан біздің таймауымыз керек. Бізде қазір ең базы, маңызды тема, иә, біз билік тауыстыруымыз керек. Себебі мына билікпен Назарбаевпен, иә, біз түбі жамандыққа жетеміз. Осылай үнсіз отыратын болсақ. Бұл болмайды. Мінекі жақында не келе жатыр? 16-шы жыл 90. Енді қазақтың, әр қазақтың несінде, өмірінде 16-шы жыл 90 десе, бір не еске келетін жаңа 86 жылы көтерілген, иә, намысы бар қыз бен жігіттер, тек қана жігіт емес, қыз бен жігіттер көтеріліп, иә, міне сол көтерілістен бастап мынау совет үкіметі бұзылды. Сол көтерілістен мен әскерде болғанмын ол уақытта. Мен әскерге шақырылған 20-ші қараша күні 84 жылы шақырылдым Алматыдан Серхов институтта оқығанда. Әскерде жаңа мен айтқаннан кейін мен кішкене мындай бұзық мінез болғаннан кейін біраз төбелескенмін жаңағы. Төбелескенде жай хулиган емес, онда бөлісетін ештеңе жоқ. Онда намыс үшін төбелестің. Да, қазақпыз, азбыз. Намыс үшін төбелесесің, иә. Бір рет төбелесесің, үш рет төбелесесің. Гауф уақытта отырған адаммын, иә. Бір рет Пятигорскте қызмет еттім. Пятигорск деген Северный Кавказда қала бар. Бір рет төбелес үшін неге Ставрополға жіберді? 7 сутка. Сосын келесі келді, тағы үш ротада ұйымдастырдым, төбелесті, иә, намыс үшін қазақтың тағы. Мен боевик емеспін, мен спортсмен емеспін. Мені 21 суткаға қамады. Басқа неге алып барды республика, Кабардино-Балкария, Начик деген қалаға. Сол мен Гауфтвахтаға отырғанына, бір айдай отырғанына менің қызметімді ұзартып жіберді. 86 жылдың 90-ында мен неде болғам, Пятигорскте әскерде болғам. Документтер шығып 20-ші жыл 90-да ғана әскерден шықтым мен. Мен қасқан жоқ, мынау Рысбек Тұрар Рысқұлов жаңағы құрбан болған жаңағы 66 жылғы мен құрдасым. Сол айтайын дегенім, намысы бар кезінде ол кезде жастар, иә, біз 66 жылдары сол 86-та қанша 20 жаста ғой, иә. 20 жастағы балалар шығып намысын, иә, намысын шығып алаңға шығып, иә, өзін қойған несін жетті талабын, требованиен, иә. Енді біз кім білдік? Кім білді былай болатынымыз, иә, біз деген ойладық, бізге елге келеді, қазақ келеді басқаруға деп, иә, мындай болатын. Мынау эфир жүріп жатыр ма? Былай белгі бере аласыздар ма? Байланыс бар ма? Маған көрсете аласыздар ма? Сексен алтыда біз ойладық, қазақ келсе бізді жағдайымызды ойлайды, иә, әкесі баласындай сияқты қарап жағдайды жасайды деп, иә. Мындай сұмырай келетінін кім білді? Алдан қалдық, қателік болды. Мен айтайын, иә, анау тұрған Колбин бізге 1% жамандық жасаған жоқ, мына Назарбаев істеген. Іштен шыққан жылан Назарбаев, іштен шыққан жаудан жаман жоқ дейді ғой, қазақ, іштен шыққан жаудан. Жақында келейік, мынау 2011 жылдың 90-ында халық Жаңаөзеннің қарапайым жұмыскерлері, қаракөздеріміз, иә, талап қойған не бізге? Жалақын көтерші деп. Ол деген іштеңе сұрап жатқан жоқ қой, билік сұрап жатқан жоқ. Тегін бізге дет балабақша салып бер, анау демалыс орын бізге керек, бізге пенсияға ерте шығар, ештеңе қойған жоқ. Ол бірақ біз еңбек ақымызды берш, иә, адал жұмыс істеп жатырмыз, соның құнын дұрыстап, иә, адал беріңдер деген болды сұрақтары. Ол не істеді? От шашты, өлтірді. Себебі неге? Қорықты, биліктен айырамын деп қорықты.
Жана аңгыме неден чыкты? Мына Серж Саркисян. Ол жанагы Карабахта согушта болгон адам, я, ол деген жүрөгү бар адам. Бирок халк алаңга келип жыйылганда кет дегенде кетти. Кәлтер армяндар өздерин тагдырын өздери чешип жатыр. Биз казак иш кай жерimiz кем эмес, армян болсун, грузин болсун, кыргыз болсун, украин болсун, башка элдердин азамат болсун. Иш кай жерimiz кемдигибиз жок. Өзүбүздүн тагдырыбыз өзүбүз чече аламыз. Бирок керек кадр бизге көтөрүлүп, суракты коюп, маселени жанагы чечүүбүз керек. 16-90 жакындап келе жатыр. Мен Тургунбай Ержан эркин казак козголосун ашып ашкан азаматпын. Я, себебин жана түшүндүрдүм. Мен сиздерди бауырларым, отандаштарым, достарым 16-90 митингке чыгуун чакырам. Астанага шашылмайк. Атырауда эмес, Актауда эмес, Аркалыкта эмес, Жезказганда эмес, Кызылордада эмес. Астанага жыйналайык баарыбызды. Астананы салдык экспога дайындаганда 2 миллион халык күтөлүтүн каршы алатын мүмкүнчүлүк бар Астананын. Энди кадр Астанага сол жыйналуубуз керек да митингке чыгуубуз керек. Митинг жай эмес. Мезгилсиз митинг. Бессрочный митинг дейт. Себеби кадр бул деген булар калыптасып алган, үйрөнүп алган кадр булар. Жабат, бийтет, сүйтет. Биз бир баштабыз керек да, анау биздин алдымызда бауырларыбыз деген сыяктуу жана мен айттым го, Армения болсун, Грузия, жакында мынаки Франция 2-7 ичинде суракты чечти. 2-7 турду. Биз таймаймыз деди. Ана мемлекеттер бензин кичкене көтөрөмүз деп чыккан. Халк чыкты. Не бар 160 миң халк чыкты да айтты, биз буган келишпейбиз. Бизге бул болмай, бизге кереги жок кондай деп. Өздөрүн талаптарын койду. Шешти, өкмөт айтты, дурус, я, сиздердики дурус, биз көнөмүз деп. Кайда барат? Халктан каршы чыкканды чыга алмайт. Ондуктан бизде чыгуубуз керек кадыр. Еркегин, әйелин, жасын, кишин карамастан бәрimiz биригип бир ел болуп, бир халк болуп чыгып өзүбүздүн талабыбызды коюбуз керек. Талап биреу. Назарбаев отставкага кет. Калган суроолорду өзүбүз чечемиз. Кереги жок болардын жанагы эле. Рахмет жанагы Дарига Назарбаев биресе деп атыр, башкасын кереги жок тойдук биз. Мына бағдарлама сол үшін көрсетілген. Мен бұрындақ былай шығып болады еді, осылай азаматтар деп. Енді шығып айту бір, ертең не боламыз? Енді мен түсінемін азаматтар, ойбай мынау Тұрғынбай аяқ астынан шыға келіп, шық, жаңа Назарбаевқа сынға салып жатыр. Бұл кім деп, сен деп неге сөйлейді деп маған айтады. Ал сен деп, мен қалай сіз деп сөйлеймін? Ол деген жаңағы қаншермен. Енді менің халқымды қорлап, не зорлап атса, мен қалай сөйлеймін? Ол мен сіз деп. Мен өзім ішіндегі күйгенімді айттым, я жүрегімдегімді. Солай істеуіміз керек, бауырларымыз. Соған дайындалайық қазір. Мынау естіген жаңағы, мысалы мен қарап тұрмын, 70 адам қарап тұр дейді мында, я. Таратындар, я. Менің ғана емес, я, әр намысы бар адамның ісі болу керек. Әр қазақ елін жақсы көретін, я, сыйлайтын өзінің жерін жақсы көретін адамдар осылай біз талап не жоспар қоюымыз керек қазір. Қорқатын ештеңесі жоқ. Тағы қайталаймын. Атты қамыш айдайды дейді, қамыш. Ерді намыс айдайды. Намысымыз болса, қазақ деген атымыз болса, шығуымыз керек. Ер намыстың құлы болу керек. Назарбаевтың құлы емес, намыстың құлы болу керек. Сол айтарым, бауырларым. Мына бағдарламамен танысыңдар, иә. Ойларыңыз болса маған Facebook-ке парақшам бар, YouTube-та жазыңдар, талқылауға салайық. Алдына мына келе жатқан 16-90 күнге дайындалайық. Астанаға
Бәріміз жиналып Астанада туыстарымыз бар, қазақтың бір жақсы несі бар, иә, қасиеті туыстарды қарсы алады, иә. Жиналайық бәріміз Астанаға. Анау Назарбаев өзі бір не салды? Крепость, иә, анау Китайская стена былай бер жағынан, ар жағынан ішім, иә. Сол қоршап ішінде митинг өткізетін өте жақсы алан бар. Үлкен. Назарбаевтың сарайының алдында үлкен алан бар. Онда біз кірсек Біз ешкімге кедергі жасамаймыз. Ешқандай дорожное движение дейді, ешкімге зиян болмайды. Тыныш кіреміз. Есікті ашса бер жағынан кіреміз. Есікті ашпаса ар жақтан ішінді басып өтеміз. Бұл өзінше жаңағы Қытайский стена салып қойды жаңағы министерствоның жаңағы алдынан. Бұл ұмытпалды ғой қазақтар қалай қысты күні жүретін жабы. Қазақтар ата бабамыз Походқа шыққанда қыстығыны шығатын. Өзендер қатсын деп. Мұзын сумен ақындап жүре береді. Қазақ тұрса, ешкімді тоқтата алмайды. Табиғат та, адам да. Қорқақ адам Назарбаев, жалтақ көз, бізді тоқтата алмайды. Тағы да айтам, 16-шы жыл 90-да Астанаға атын басын бұрайық, сонда кездесейік. Алаңға шығып сұрағымызды қойық Назарбаевтың алдына. Ол өзін ел басымы дейме, хан дейме, кім болса да президент жауап берсін бізге. Сонда талабымыз қоямыз. Жақсы, көңілдеріңізді аударғаныңызға рахмет. Мынау эфирде кездескенше, қош сау болыңыздар.